Костанай облыстық ауруханасы ішінен мейірбике күтім бөлімшесі ашылды. Мұнда жүріп тұру қиын, ауыр науқастарға барлық жағдай жасалған. Медбикелер күні-түні сырқат жандардың қасында. Ас тағамдарын беріп, ем-домдарын жасайды. Тобыл өңіріндегі медициналық көмектің жаңа түрі жайында тілшіміз Мағауия Қалиев әңгімелейді. 78 жастағы Лейла Торшхоеваны инсульттан кейін сырқаты асқынып кеткендіктен балалары осында келуге мәжбүр болған. Кейуананың қайта-қайта қысымы көтеріліп, жүріп тұруы қиындаған. Ауруханалардың барлығы оны қабылдаудан бас тартыпты. Мне везде отказывали. Бармаған жеріміз жоқ. Өз аяғымен келген науқастарды ғана жатқызамыз деп жолатпайды. Осы бөлімше ашылғандығын естігенде қатты қуандық. Мұнда күтім өте жақсы. Күтім бөлімшесіне медбикелер мен мейірбикелер іріктеліп алынған. Барлығының ұзақ жылдық тәжірибесі бар, білікті мамандар. 5 науқасқа бір сестра, бір санитарка болады. Күні-түні қызмет көрсетеді. Уақытында тамағын береміз, күтімі бар. Қандай мысалға физиолечениялар сондайлар керек болатын болса, дәрігерлердің тапсырысы бойынша солардың барлығына біз қызмет көрсетеміз. 20 орындық бөлімшеге ұзақ уақыттық күтімді қажет ететін жүрек қан тамырлары, жүйке ауруына шалдыққандарды, ауыр жарақат алғандарды қабылдайды. Жас шамасына шектеу жоқ, тек ақылы. Бір күнге сырқат жағдайына байланысты 4000-нан 7000 теңге аралығында ақша төлейсің. Физиолечения көреді, оның массаж көреді. А массаждың бір өзі, мысалы, былай басқа жерлерде жасайтын болса 2000, 1500. А бізде онда тамағы да, күтуі де, барлығы да соның ішіне кіреді. Пайда жасау деп айта алмаймын, оның бәрі мен түсінігім бойынша көмек көрсету. Әрине, ауыр сырқатқа үй жағдайында күтім жасаудың қиындығы көп. Ал бұл жерде медициналық қызметкерлер ұдайы қасында. Қазіргі жағдайды саралай келе, мұндай бөлімше аса қажет екендігін түсіндік. Ең бастысы, үй жағдайына жақын отбасылық мейірім, жылылықты қалыптастыруға тырыстық. Ал медбикелер науқастардың сырлас жақындарына айналуы тиіс. Қостанай облыстық ауруханасы осындай тағы бір жобаны жүзеге асырмақ. Операция жасату үшін алыс аудандардан келгендерге пансионат ашу ойлары бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай.